мешіттегі оқиғаны көрдім. Амин мәселесіне қатысты. Бұл мәселе қатты өршіп, сәләфилік бағыттағы жігіттер арнайы ерегісіп, мешіттерде сондай бір келеңсіз оқиғалар болды. Әсіресе батыс өңірінде. Бірақ қазіргі уақытта бұл көп жерде басылған. Неге өткені, сол сәләфилік бағыттағы олардың ұстаздары мешітте проблема шығармай, әменді іштен айттесе, іштен айтындар. Ертең Құдайдың алдында имамдар жауап береді. Біз бастысы өзіміздің жақтастарымызды көбейтуіміз керек. Сол сәләфилік бағыт ұстанатын адамдардың санын арттыруымыз керек. Өйткені біздің санымыз артқан кезде, мұсылман жамағатының басым көпшілігін құраған кезімізде, олар бізбен өздері автомат түрде санасатын болады. Деген осындай ұстанымға көшіп, сонымен көптеген сәләфилік бағыттағы жамағат мешке келген кезде әминді іштен айтады. Сөйтіп, мешіт имаммен сөзге келместен, былайша айтқанда өзінің ұстанымын ары қарай таратып жүр. Ал енді кейбір топтар бар. Олар біз Саудиядағы кейбір шейхтардан пәтуа алдық. Ол шейхтар бізге әминді дауыстап айту, пайғамбар сүннеті, ол сендердің қоғамдарыңда ұмыт болып бара жатыр. Сол үшін сендер оны тірілтулерің керек. Мүмкін Құдай сендерге жәннатқа кіруді сол әминді дауыстап айту арқылы жәннатқа жолды дайындап қойған шығар. Сендер осы мәселеде күресіңдер деп пәтуа берген деп мен бір екеуімен сөйлескен кезде сөйтіп айтты. Бірақ сол шейхтарына жақын жүретін, солардан білім алып жатқан сәләфилік ұстаздардың ешқайсысы ондай әңгімені ашық анық айтқан жоқ. Және ол кісінің ондай пәтуа бергенінде нақтыланған жоқ. Бірақ әйтеуір сол кісі айтты деп әминді дауыстап айтып жүрген, әсіресе мынау Жамбыл облысында бір белгілі топ пайда болыпты. Олар заң тұрғысынан біздікі дұрыс, діни сенім бостандығы бар деген сияқты мәселені желеу етіп, мешіттерге барып, қайта-қайта ана жерде, мына жерде әминді дауыстап айтып жүргенін естіп жүрміз. Әминді іштен айтсын, мейлі сырттан айтсын, ол құлшылық мәселесі. Ал құлшылық мәселесінде Алла разылығы дегеннен басқа жат ниеттің болуы құлшылықты бекер етеді. Адам құлшылық жасаған кезде тек қана Алла разылығы үшін жасау керек. Ал енді ол барып, мешітте мен дау шығарайын, жанжал шығарайын деген сияқты ода жат пікір болатын болса, ол сол ісінің өзімен шариғаттың тілімен айтқанда харам іс деп жатыр. Өйткені ода жат ниет пайда болды. Мен өзім батыста қызмет еткен кезде, егер жұмада мысалы, немесе ақшам намазынан алдын, құптан намазынан алдын, сол сәләфилікке қарсы уағыз айтылса, солардың қателері сыналса уағызда, онда олар протест ретінде әминді айқайлап айтады. Яғни өздері наразылығын білдіреді. Әминді дауыстап айтуды, наразылықты білдірудің бір құралы ретінде пайдаланады. Бұл шариғат тұрғысынан алғанда харам. Неге өйткені, сен әмин намаздың мәселесі деп жатсың ба? Намаз құлшылық. Құлшылық болатын болса, онда сен оны басқа ниетпен атқаруыңа болмайды. Мысалы, біреу намазды адамдар көрсін, адамдар мен мақтасын деп оқитын болса, онда оның ісі шариғат тұрғысынан харам болады. Неге өйткені, ол жат ниетпен істеп жатыр. Бұл жерде тек қана құлшылығымды Алла қабыл етсін, Алла разы болсын деген адамда ниет болу керек. Сол үшін де оны бір протест ретінде, немесе өздерін көрсету мақсатымен сырттайын айту, бұл шариғат тұрғысынан дұрыс емес. Біздің елде жалпы ұстаным бар, имамдар әмин іштен айтуға шақырып жатыр. Ал дініміз басшыға бағынуға шақырады, әсіресе шариғатқа қайшы келмейтін мәселеде. Ал әминді іштен айту шариғатқа қайшы деп ешқандай ғұлама айтпаған. Әминді іштен айтсаң намазың бұзылады деп те айтпаған. Жамағаттың арасында ақсақалдар бар. Ханафиттік бағыттағы намазды көріп өскен, былайша айтқанда, сол үшін ол кісілер де қарсы оған пікір білдіреді. Неге мысалы әминді дауыстап айтады, неге іштен айтпайды деп. Енді соның бәрі имам айтып тұрған кезде әминді сырттан айту, бұл қате. Әминді біреу сырттан айтты деп оған қол жұмсау, қол көтеру, бұл шариғат тұрғысынан дұрыс емес.
ол Құдайдың алдында өз жауап береді. Һәм енді сырттан айтып жатқан адам да, оған қол көтерген адам да екеуі де өрескел қателік жасап жатыр бұл жерде.